Армения Еуразиялық экономикалық одақ шартына қосылды. Минскіде өткен Еуразиялық экономикалық кеңес отырысында мемлекет басшылары осы құжатты құптап қол қойды. Ал Еуразиялық экономикалық қоғамдастық деп аталатын халықаралық құрылым бүгіннен бастап жұмысын тоқтатты. Бүгін сондай-ақ ТМД мемлекет басшыларының кеңесі де өтті. Тәуелсіз мемлекеттер достастығын соңғы жылдары сынға алушылар көп. Ұйым өз әлеуетін сарқып бітті. Кейбір түйткілдерді шешуге ара қайындық ете алмады, ортақ ілкімді жобалар жоқ. Бірақ мемлекет басшылары бұл диалог алаңын қайткенде сақтап қалған жөн дейді. Елдер бірігіп шешу керек өзекті мәселе қауіпсіздік. Потому что куда уже дальше, если война... Украина мәселесі неге Берлинде, Миланда шешілу керек? Неге туыс елдегі қантөгісті тоқтатуға шамамыз жетпейді? ТМД еңсесін көтерсін, қауқарын көрсетсін. Алайда кеңеске Украина президенті қатыспады. Себебін елші түсіндіреді. Қыркүйек айының 5-інде Минск хаттамасында көрсетілген талаптарды Украина орындады. Жоғарғы рада тұтқындарды амнистиялады. Бірақ қарсы тарап құжат шарттарына құлақ асқан жоқ. Ұйымға төрағалық тізгіні келер жылы Белоруссиядан Қазақстанға өтеді. Еліміз сол кезде ТМД дамуының жаңа концепциясын әзірлеуді ұсынып отыр. 2016 жыл жаппай білім жылы деп жарияланды. Егер о баста ұйымның құрылымдануына ұйытқы болған үш елдің бірі Украина екенін ескерсек, бұл елдегі ахуалды тұрақтандыруға төраға ретінде ТМД назарын аудару тарихи әділеттілік болар еді. Первое. Укрепление доверия, взаимопонимания в содружестве, содействие... Біздің елдің төрағалығы тұсында көтерілетін негізгі мәселенің бірі достастықтағы сенім мен өзара түсіністікті нығайту. ТМД кеңістігіндегі тұрақтылық пен қауіпсіздікті қолдауға бағытталған бастамаларға атсалысу. Достастықтың рөлін арттыруымыз маңызды. Тағы бір бағыт өзара сауда экономикалық іс-қимылды арттыру. Өнеркәсіптегі энергетика, көлік, аграрлық және басқа да экономика салаларындағы ынтымақтастықты жандандыру жөніндегі шаралар қабылданатын болады. Ұлы Отан соғысының 70 жылдығы ТМД-ға ортақ мерейтой. Қан майданда от кешкен ержүрек бабаларымыздың жанқиярлық ерлігі, жеңіс жолы әлі талай буын мақтан етер құндылық. Өскелең ұрпақты жеңісті үлгі ету арқылы тәрбиелейміз, ардагерлерді де лайықты ұлықтаймыз. Бүгін тәуелсіз мемлекеттер достастығы ұйымына кіретін ниеттес мемлекеттердің президенттері осындай ортақ үндеу қабылдады. Жеңіс мерекесін 11 мемлекет дүркіретіп тойлайды. Мы полностью поддерживаем принятое сегодня. Біз мемлекет басшыларының жеңістің 70 жылдығын мерекелеу жөніндегі үндеуін қолдаймыз. Бұл біздің ортақ тарихымызға қатысты оқиға болғандықтан жеңіс мерейтойын лайықты деңгейде өткізуге тиіспіз. Қаза тапқандар мен көзі тірі ардагерлерге құрмет көрсету қажет. Бүгіннен бастап Еуразиялық экономикалық қоғамдастық деп аталатын халықаралық ұйым жұмысын тоқтатты. Кеден одағы бірыңғай кеңістіктің құрылымдануына негіз салып берген құрылымға енді қажеттілік жоқ. Ынтымақтастықтың келесі сатысын жүргізетін Еуразиялық экономикалық комиссия. Арнайы жұмыс тобы қажетті құқықтық базаны қалыптастырып болған. Мемлекет басшылары бүгін Еуразиялық экономикалық қоғамдастықтың қызметін тоқтату туралы келісімшартқа қол қойып, тарихи шешімді бекітті. Қоғамдастық құрамындағы 5 елдің үшеуі Қазақстан, Ресей, Беларусь, Еуразиялық экономикалық одақтың құрамында. Қырғызстан да осы одаққа мүшеліктен дәмелі. Бұл тізімде тек Тәжікстан ғана бейтарап. Есесіне Еуразиялық экономикалық одақтың құрамы кеңейді. Минскте тағы бір тарихи құжат бекіді. Үштік одақ енді төрттікке айналды. Астанадағы ақылдасулардың бірінде Армения мен Қырғызстан жаңа жылда жаңа одақтың құрамында болғымыз келеді деген еді. Бірақ жаңа мүшелерге қойылатын өзіндік талаптар бар. Армения дайындықты жылдам аяқтады, сөйтіп бұл ел Еуразиялық экономикалық одақ келісім шартына қосылды. Ендігі кезек Қырғыз Республикасында. Мемлекет басшысы бүгін Қырғызстан президенті Алмазбек Атамбаевпен де жеке кездесті. Кейбір мәселелер жөнінде пікір алмасты. Жайнагүл төлеміс, Дархан Әлібек, Аршын Ахмет, президент телерадио кешенінің көмегімен, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Минскіден.